кешке мынау біздің Learning Apps программамыз. Бұл приложение өте жақсы оқушыларға арналған. Бұл жерде мынадай тілдер бар. Шын тілі, француз, италия, орыс тілі, түрік тілі, белорус, украина тілдері бар екен. Осы тілдерден өзіңізге ыңғайлысын алып көруіңізге болады. Мысалы, барлығыңызға орыс тілі ыңғайлы. Бірақ бұл жерден қазақша тапсырмада жасай аламыз. Оны қазір көрсететін боламын. Дегенді басамыз, мінекей алдын тіркелген, сол үшін менде мынандай сақталып қалды. Создать новый аккаунт деп сіз өзіңіз регистрация жасай аласыз. Ол өте оңай, оны мынандай жерге пароліңізді жазғаннан кейін ассоциация системе дегенді бассаңыз, мына жерде сіздің келесі кіргендеріңізде парольді жазудың қажеті болмайды. Кіреміз. Мінекей қай тілге қойсаңыз, сол тілде тапсырмаларды көрсететін болады. Мені таныстырып өтейін. Все упражнения дегенде бұл басқа мұғалімдердің, осы әпсті қолданатын басқа мұғалімдердің жұмыстарын көре аласыз. Мысалдар, пример дегенде мысалдар бар осында. Бұл жерде қандай сабақтар бар екен? Английский, астрономия, биология. Новые упражнения дегенге сіз өзіңіз упражнения жасай аласыз. А мой класс дегенге бұл жерде сіз өзіңіз класс аккаунт ашып оқушыларыңызды шақыра аласыз. Қатты қажеті жоқ деп ойлаймын. Бұның себебі сіз оқушыларыңызға сілтеме арқылы жібере бересіз. Мына жерде мой упражнение дегенде менің алдыңғы жасаған, мен бұны мысал ретінде жазған негізі география сабағынан мысалға. Мынау география сабағынан мысал ретінде сіздерге көрсетейін деп жасаған болатынмын. Бұл жерден мысалы мемлекеттердің астаналарын тап дейді. Біздің тапсырманың дескрипторы, яғни тапсырманың не істеу керектігі туралы осы жерде тұрады. Окейді басамыз. Мына жерде 1 дегенге басамыз. 1 де Германия. Германияның астанасын табу керек. Жазайық Берлин деп. Мына жерде сурет бар. Мынау сурет қайсы елде? Бұл Түркия. Окей. Енді мына жерде мына сурет қай жерде? Бұл Ресей. Ресей. Окей. Мына бізде мынандай Астана деген сөз шықты. Біздің тапсырмамыз орындалды. Енді мына галочкаға бассақ, жарайсың деген сіз уже кері байланысыңызды да осылай беріп қойдыңыз. Ал енді бұл тапсырмаларды қалай жасаймыз? Бұл үшін новый упражнениеға кіреміз. Новый упражненияда мінекей төрт түрлі тапсырмалар жасауыңызға болады. Мысалы, найти пар, парасын тап, классификация, хронологический, простой порядок. Мінекей түрлі-түрлісі бар. Мынандай word search, яғни сөз құрастыр, мына жерде crossword сияқты тапсырмалар бар. Сіз бұларды өте оңай түрде жасай аласыз. Біз мен сіздерге ең оңай жасайын. Осы жерде біздің 11-ші сыныптың 11-ші сыныпқа ұбт-ларға дайындайтын апайларымыз болса керек. Солар үшін мен мына жерде тест жасау жолын көрсетейін сіздерге. Кәдімгі қарапайым тест. Мына жерде создать новый. Құрастырайық. Табағыңызды Қазақстан тарихы. Русын тап. Сұрақтарымызды текст. Мінекі текст қылып істеуіңізге болады. Сурет қойыңызға болады. Тыңдауыңызға болады. Аудио жасауға болады. Видео жасауға болады. Нау сөйлеттіруге, спикинге айтпақшы. Бұл жерде Қазақстанның дана салай. Мына жерге жауаптарын жазамыз. Ответтерін Алматы. Сұлтан. Мына жер бұл дұрысы, иә? Правильный деген деп галочка басамыз. Тағы да қосамыз. Кент. Тағы да қосамыз. Ақтөбе. Мінекі бұл біздікі бітті. Енді екінші сұрағымызды жасаймыз. Екінші сұрақта картинка қояйық. Искать картинканы басамыз. Бұл жерге мысалы Англия. Жауап қояйық. Бұл қай қала? Лондон. Дұрысын белгілейік. Басқа нұсқалар. Париж. Тағы да бір не мысал қояйық. Берлин. Енді біз астына-астына былай жасап кете бересіз, егер қажет болатын болса. Мына екеуін біреуін басатын болсаңыз, басқа оқушыларға бұл сұрақтар әртүрлі ауыстырып келеді. Ал егер мына біріншісінде тұратын болса, бұл сұрағыңыз тура осылай берген күйі қалады. Оценкасын берейік баланың. Мынау сіздің кері байланысыңыз. Кері байланысты қазақша жазайық. Біздің сұрағымыз бітті, тапсырмамыз. Тапсырмамызды қазір көрейік, өзіңіз орындап. Міне, бірінші мынандай шықты, иә? Description. Дұрысын тап. Окей. Қазақстанның астанасы қай қала?
Нур-Султан. Окей, өте жақсы. Мынау қайғала бұл Лондон. Жарайсың, сен өте ақылдысың. Мына екі сұрақтан екеуіне мен дұрыс жауап бердім. Сахран жасаймыз бұл упражнениямызды. Бұл біздің май упражнение деген жерге сахран тетілді. Сіз оны кез келген уақытта тауа аласыз. Бұл упражнениені оқушылармен қалай бөлісемін? Астына түсеміз. Астында мінеке міне. Копия жасап аласыз мынау ссылкаларды. Жібере бересіз. Тағы да бір упражнениеміз не болсын? Кроссворд болсын. Қай пәннен болсын? Кроссвордымыз география. Енді біздің тапсырмамыз мемлекеттердің. Біздің бұл неміз сонда сурет болады, иә? Артындағы суретті таңдауға болады фонын. Ал енді сұрақтарымыз. Сұраққа біз картинка қоямыз. Жаңағындай бірінші мынаны қояйық. Бұл қай қала, қай ел? Түркия. Тағы да біреу. Енді Париж деп көрейік. Париж. Мінекей, әдемі суретті қояйық. Мінекей, мына жерде тағы да өзгерте аласыз. Мынаның астына добавить деп кете бересіз. Мына жерге өте керемет деп біз оқушыға кері байланыс жасадық. Установить жасаймыз. Енді мына мемлекет атауларын тап дедік. Окей. Неге? Бұл не дедік? Түркия. Окей. Сіз егер әдемі жасасаңыз, бұл кроссворд автоматически жасалады. Франция. Қате жаздым. Ну ладно. Окей, демек не болатын. Окей, қате жаздым деді. Ладно, сөйтіп сақтаймыз. Енді бұл география сабағынан болды, иә? Мінекей осылай жасай бересіздер. Бұл өте-өте ыңғайлы.